Kazaktan ötken biymen ayqayağau San batırıp Aytılgan kara menen hanga kılı Assalamu aleykum Alatauga Bul eldin bizder üşin mängi atulum On aytıstın toğızı sende ötedi Mine asıl dombırada boldı ahırım Almatını aytıstın ordasına Aynaldırıp koygandai Allah tübüm Ahikat er ay sayın aytıs berip Töründe şayırlardı sayratuğum Odan beken aytewür bul qalanın atağı mälim bolıp tur jan qatırı qazaq dese esine aytıs düşet aytıs dese oylaysın Almatını ayqayağa ay ay Kürsetip şal quyruqtay şapqanımdı El körsetse qoldarın soqqanımdı Alataudun töründe joluqtırdım ıqlas gülcandayın tattar udım Jol bolğış şigittin bir ekenmin Allah'a aittim sansız maqtauımdı Eki birdey şigittin arasından Karaşı karsılasıp tapkanımdı Gülcan sende mäz bolıp otursın qoy Kalın eldin aldında saxta bülgü Kadır atam aytkanday äyel bitken Şın erkekti körgende kuanat dep jetkizeyin ortağa akbarımdı Aytpasan da jüzünnen görüp durmın Meni görüp kuanıp otkanın da ayqayağa Ay ay Şişendi daudan jüyrük tülap şıgar Ağında alğa otlı jırap şıgarım Şıgıstan şıkkan gündüy külüm qağıp, Canımızğa jayğastı bir aqşınar. Gülcanğız üş ay burun anatandı, Süyünçü muhtar elde kuansın al. Dekrette otsa da aqın qızın, Aytıstan kalmay bağın sınap şıgarım. Sen aytısqa ketkende küyeuiniz, Besikter bep albalan jılap şıgarım. Alamanga jiberse karsı bolmay, Öneriñe zor kürmet kılat şıgarım. Bala qarap besikti terbey tuğun, Küyeuin bar ömirin jumaq şıgarım. Aytıs dep üyde oturmas äyel var, Jarıñızğa bul düne sınaq şıgarım. Besik terbep oturup jigitiñiz, Bir sözge kattı qarsı şıgat şıgarım. Äyelder jayıl aytılğan mahaldardı, Bir kolmen alem terbeyt degen sözge, bir kolmen besik terbeyt degen kezde, ötirik ötirik de turat çıkar ayqay ayqay. Ay ay. Şıqasap meni mazaq kılgan qurbum, asarın el şeşedi kırdan kimnin. Küйеуң бесік тербеп қалады дейді Аббасын ашып алайық жұмбақ жырдың Ат үстінде толғатқан аналардың Өрлігі мен ерлігінен үлгіп жүрмін Әлемді де тербетіп көпемді де жарымның әр айтқанын тыңдап жүрмін Көмейде тұншықтырмай көп өлеңді Өмірде өнерімді шыңдап жүрмін Қайта сен мына маған рахмет айт Елінен кеп отырсың дүр жамбылдың Себебі сәбіімді шырылдатпай Әрқашан өзім менен бір қап жүрмін Үш айлық ақ бөпемді көтеріп ап, Үш жүздің мұң мен зарын зырлап жүрмін ай. Тарылтпай аламанда кеңсең берді, Бастай ғалин деше келсең келді. Жаныма мұқтар дайын інім кепті, Ағайын қосақынға сенсең болды. Қабардың арнасынан көрінгенде Ақ тілек, ақ батаң бел берсең болды Таңдайымнан төгілген тәтті өлеңім Не көрсем, маңдайымнан көрсем болды
Армысың ала таулык арлагайын. Ел барда түсүрмеспин инсемденди. Тербелип бесигиңде өспесем де еңкейип есігіңнен инсем болды. Тағыны басыл жырдың ақтымарын сағынып келіп тұрмын мен сендерді айо. Тамырын бұл мұқтардың басқан едік. Жігіттің алғырына қосқан едік. Айтыста талай қызға сөз салғанда біз сені үйленер деп тосқан едік. Айбат пенен айтысып біткеннен соң сүйінші сұрап едің досқа келіп. Сағыныш пен айтысаң сағындым деп таубалар бәлесің жоқтан ерлік. Фәризаны күйемін сүйем деп ең ұстатпай жүрме саған қашқан елік. Ал бұл күн қызың да жоқ, қымыз да жоқ, шумағыңды жүрсің бе жатта бөріп. Қыздардан құрға алғаның түкте болмай, айтысқа босқа кетпе босқа келіп. Бір келін нәке алмай әлі жүрсің, бір елді басқаратын жасқа келіп айо. Бақытқа жетелейді айқай ағау. Майда қадам сау жүрсем алыс емес тойдамаған. Әпкеміз шыға сала тиіскенде біздерге жөн болмайды ау сайрамаған. Ел басқарар жасқа кеп бойдақ жүр деп әңгімені әкелдің айдаладан. Қысқасы оған несін таңғаласың, әр сөзді айту керек ойлап адам. Қарағым мен түгілі білмейсің бе, ел басқарып отыр ғой бойдақ адам. Айқай ағау, ай, ай. Мергенге сын болады ау атпағасын, жүйрікке сын болады ау шаппағасын. Жирмадағы жігітке бойдақ жүр деп әпкетай неге сынға қатталасың. Ярас қанша қызға сөз айтқанмен соңында жалғыз өзің боп қаласың. Жар болатын жан таппай өзімнің де шарадай болып жүр ғой шақша басым. Көрінгенді жарғыла салғым келмейді, анамдай ардақтысын таппағасың. Иман Жүсіп бір түнде сегіз қызды ап қашқан деп кейгезде мақтанасың. Мен де солай бір қызды келін қылып ап қаштам деп шаршасаң оқталасың. Неше түрлі жаңалық естігенде ол ойыңнан айнып қап тоқталасың. Әпкетай бұйырған күн үйленерміз, маңдайға жазуына жоқталасың. Себебі мынау заман қиын заман, әңгіменің айтайын ақ қарасын. Серілердей сегіз қыз алмақ түгіл, бір қызды алып қашсаң сотталасың. Айқай ағау, ай, ай. Қолдауды беріп отса елім маған, көтеріліп қалушы ет менің бағам. Айтысқа алып келген шақалағын Гүлжанға да жөн болмас қолырмаған. Сен бақытты анасың балапаның, әнмен күй тыңдап жүрген қолыңдаман. Бесік жыр айта алмайтын аналар бар, түске дейін талықсып қорылдаған. Бесік жыр тыңдамаған сол балалар өсіп айналуда мәңгүртке болып жаман. Ал Гүлжан бесік жырын айтпақ түгіл, аналық міндеттерін орындаған. 61-дей ақынның арасына перзентің де алып кеп жолың болған. Айтыстың да тербелген бесігінде шынымен бақыт деген сенің балаң. Айқай ағау, ай, ай. Ұят пен намыс қымбат арлы адамға, ақиқат қана жеңер Алла барда.
Шығысым ол шындықтың мекен ғой, атағы мәшғір болған бар ғаламға. Дулаттай бабаларым елдің мұңын, тоқтамай жырлап кеткен зар заманда. Қайталанбас кешегі қасымдайын, қазақты сүйремеп бет нарлар алға. Қайран елдің жүрегі елжіреушет, қалихандар айтыста толғағанда. Күніміз не болар ет, мін осындай, шындық сүйер шыншылдар болмағанда. Шығыстан шыққан шайыр Гүлжан сұлу, осылар салған жолды жалғаған ба? Үш айлық балам менен үш жүзімнің мұңзарын айтамын деп сарнаған ба? Гүлжан жан ерлігіңе мың рахмет, әйтпесе небір қорқақ бар қоғамда. Әй сонда да бір түрлі болып тұрмын, мен іштей себеп таппай алданарға. Арқалап бесіктегі сәбиіңді араластың саяси шаруаларға. Емізулі бала мен елдің мұңын сен айтам дегеніңе таңғалам да. Соншалық шығысыңда шындық айтар, немене еркек кіндік қалмаған ба? Айқай ағау, ай, ай. Арайлап таңдарымыз атқан жоқ па? Қызарып күндеріміз батқан жоқ па? Шығыста шындық айтар ақын жоқ деп бұл мұқтар текке жала жапқан жоқ па? Серік пен Арда бекте екі ағам айнымай ақиқаттан шапқан жоқ па? Ол аз десең өрістем ағамда бар табан асты талай жыр тапқан жоқ па? Ана болып ел жүгін артып жүрмін, шындықтың шырны сонда жатқан жоқ па? Ай Нұрсара әсемдер өнердегі шырылдап шындықты айтып шапқан жоқ па? Біздің шығыс сыйлайды аруларын, сондықтан мәртті елден асқан жоқ па? Ең қысқасы ел мұңын айтып, ең қысқасы ел мұңын айтып біткен зәйтіп та сол шығыстан шыққан жоқ па? Несіне үйлен десем өкпелейсің, алдымен жағдайыңды реттегейсің. Иман Жүсіп атаңдай сегіз қызды ап қашпай ақ біреуін ептегейсің. Төле би тоғызында билік айтқан, сен болсаң жаспын ғой деп төкпелейсің. Жәнібек он жасында жауға шауып, атағы алталасқа жеттегейсің. Анаңдай бір аруды ерте таңдап, әкеңдей өсіп өніп көктегейсің. 13 жас отау есі демейді ме, аталы сөзді кесіп өтпегейсің. Бауыржан момыстың да бір сөзі бар, оны айтсам жоғары кеттемейсің. 20-да үйленбесе қалық жауып болады деген сөзді есте дейсің. Сотталып кетемін деп қорқып жүріп, халықтың жауы болып кетпегейсің, ай. Шошындым мен Мұқтардың шешімінен, зор үміт күткен едім есіміңнен. Қашанғы қыз біткенді алдамақсың, болашаққа шешім ет осы күннен. Білесің біздің елдің арулары қырық адам аттамас есігінен. Ардан шығып арды бұзып кетпейді, діннен шығып өскен соң аласталып бесігінен. Ал бұл күн сары орыстар мекен етіп, қызымызға қол салды шетімізден. Қысық көз қытайдарда қолын салып, айырып жатқан жоқ па несібіңнен? Ол аз десең кәріске кетіп жатыр, жанымды жүрегімді тырнайды осы бірден. Сен қашан осыларды ойға аласың? Ойланып ақыл сана шешімің мен.
Ay mağday bizdin eldin arular ay künü yalıp karaytın betimizden. Ağarular şet elge ketip jatsa siz qaşan oyanasız esinizden. Sonun bәрі jaspın dep jalau tikpes özündey jigittердин kesirinen ay. Не болды булай сонча айхай ахау түңілетін. Kiz geldi koy bizderge bir getin. Barlığım mına senin kesirin dep jalan üyüp töktün inimetim. Men alsam bir arudı jargılarmın. Şamam jok barlığına jügüretin. Muhtarda kazaktın er kız üşün keudeden julıp berer jumuretin. Şedelge ketken kızda aytıp jatsın. Orındarı oy sırap bilinetin. Ол қыздардың жаратқан маңдайына өмірін солай жазған сүрілетін. Ал оған мен несін кінәлайсың, жайың жоқ әпке шала бүлінетін. Тағдырын өзгертетін кеткен қыздың құдайдан күшті емес қой құдіретін. Жау келді деп жерімнің жиегіне айтып отқан сөзіңіз жүйеліме. Айтпақшы біздің елде бір еркектің басына сегіз қыздан тиеді ме? Шетелге қазақ қызы кетті ғой деп, қасымдағы Гүлжан қыз күйеді ме? Ақыры жаның ашып бара жатса, тоқал алып берсінші күйеуіңе айқай ақау. Бұл Гүлжан ақын екен, ақын екен. Шыққаны ылғи төрмен сақын екен. Жермада үйленбеген елге жау деп айтқаны мына бізге ақыл екен. Оны айтқан бәукеңде 25-тен асқанында үйленген батыр екен. Бұл сөзің өзіңе де тиіп кетер, жауабын беру менің хақым екен. Таяқтың екі ұшы бар деген қазақ, бабалардан қалған бұл нақыл екен. Жирмада үйленбеген жау болса екен, ондай адам сағанда жақын екен. Өзіңнің күйеуіңде 25-тен асқанда сен әйел ғып отыр екен. Мына маған күлетін жөнің жоғау, жаудың бірі қасыңда жатыр екен айқай ақау. Ай-ай-ай. Екеуміз екі түрлі шақардан біз. Өзінің, өз елінің жүйрігі атанған біз. Ал Гүлжан жан осымен қошаман бол, әрлі-берлі жырларды қопарған біз. Екі облыстың намысын қорғасақ та, біз үшін қазақ дейтін отан жалғыз. Айтыстан, айтыстардан бұл ару қалмаған мен, ақпат келім боп байтақ жұрттан баталған қыз. Ал енді осы менен қошаман бол, өмірді ана өнерді ақын атанған қыз, ана мен ақын дейтін ұл есімді қатар ұстап жүретін қаһарман қыз айқай ақау.